Hello children, 7-ші сыныпқа арналған Excel кітабының 90-шы бетін өтетін боламыз. Zero conditional нөлдік шартты сөйлем деп аударылады. Бірінші жаттығуда теорияға назар аударайық. Оны оқып қазақ тіліне аударамыз. Жалпы осы нөлдік шартты сөйлем қалай жасалады? If, егер, немесе when, қашан деген сөздер плюс осы шақтағы етістік қосылып, және келесі етістігімізде осы шақта болады. Мысалы, if немесе when you eat well, you have the energy to exercise. Егер сен жақсы тамақтансаң, сенде жаттығу жасауға күшің болады, энергияң болады дейді. Нөлдік шартты сөйлемді біз табиғат құбылыстарына қатысты, немесе жалпы шындықты айтқан кезде қолданамыз. Әдетте бізде бұл шартты сөйлеміміз if-тан басталады. If деген егер деп аударылады. Егер деген сөз бірінші сөйлемде, негізгі сөйлемде келетін болса, онда одан кейін бізде үтір қойылады арасына. If you eat a lot, you put on weight. Егер сен көп тамақ ішсең, сен салмақ қосасың. Бұл жерде қараңыздар, eat деген бізде етістік, тамақ ішу деп аударылады. Осы сөйлеміміздің келесі жалғасындағы put on деген етістік ол да салмақ қосу деп аударылады. Екеуі де осы шақта тұр. You put on weight if you eat a lot. Егерде if бізде басында келмесе, сөйлемнің мысалы ортасында келетін болса, онда бізде үтір қойылмайды. Ал егер басында болса, онда арасына үтір қойылады. Соны ескеріңіздер. Exercise 2. Write zero conditional sentences as in the example. Бұл жерде нөлдік шартты сөйлемдерді жазамыз, мысалдағыдай етіп. Бірінші. If when you don't water plants, they die. Егер сен өсімдіктерді суармасаң, олар өліп қалады. Second. If you mix blue and red, you get purple. Егер көк пен қызылды араластырсаң, күлгін түсті аласың. 3. If I don't sleep well, I feel tired. Егер мен жақсы ұйықтамасам, мен өзімді шаршаңқы сезінемін. 4. If people eat too much, they get fat. Егер адамдар көп тамақ ішсе, олар семіреді. If you freeze water, it turns to ice. Егер сен суды мұздататын болсаң, ол мұзға айналады. If you heat ice, it melts. Егер сен мұзды ысытатын болсаң, онда ол еріп кетеді. Exercise 3. Read the theory, find examples in the text on page 88. Are there similar structures in your language? Үшінші жаттығуда теорияны оқимыз және қазақ тіліне аударамыз. Қазақ тілінде салыстырып ойланып қараңыздар, осындай бізде шартты сөйлем бар ма? Бар ғой жалпы, егер былай жасасаң, былай болады деген сияқты. Теорияны оқиық. Form if plus present simple will plus bare infinitive. Сіздерге мұнда берілген теория бұл бірінші шартты сөйлем деп аударылады. Манағы нөлдік шартты сөйлем болды ғой, ал мұны бірінші шартты болады. If плюс осы шақтағы етістік және одан кейінгі сөйлем will да келеді. Will дегеніміз бізде уже келер шақ. Келер шақты білдіреді. Мысалы, қараңыздар, if we play well, we will win the match. Егер біз жақсы ойнасақ, біз матчта ұтамыз. Amir won't go out if it rains. Егер жаңбыр жауса, Амир сыртқа шықпайды. Use. We use the first conditional to talk about a possible event in the present or future. Біз бұл бірінші шартты сөйлемді осы шақта немесе келер шақта мүмкін болатын оқиғаларға қатысты қолданамыз. Exercise 4. First. If it rains, I won't go for a run. Егер жаңбыр жауса, мен жүгіруге шықпаймын. Second. If he exercises more, he will lose weight. Егер ол көбірек жаттығу жасаса, салмақ тастайды. 3. If I feel thirsty, I'll buy a bottle of water. Егер мен шөлдесем,
бутылка су сатып алам. 4. If you eat too much junk food, you will get ill. Егер сен зиянды тамақтарды тым көп жей берсең, ауырып қаласың. 5. If she avoids fizzy drinks, she will be fit and healthy. Егер ол газдалған сусындардан бас тартатын болса, онда сымбатты әрі дені сау болады. 6. If I have some free time, I'll take up a hobby. 6. Егер менде бос уақытым болса, хоббиімді қолға аламын. Exercise 5. Make complete questions, then answer them as in the example. Сұрақтарды толықтырып және оларға жауап бер. Мысалдағыдай. First, what will you do if you get a headache? Егер сенде басың ауырса, не істейсің? If I get a headache, I'll take an aspirin. Егер басым ауырса, аспирин ішемін дейді. Second, what will you do if you get stressed? Егер сен стресске түссең, не істейсің? If I get stressed, I will meet my friend. Егер мен стресске түссем, мен өзім досыммен кездесемін. 3. What will you do if your cold gets worse? Егер тұмауың асқынып кетсе, не істейсің? If my cold gets worse, I will see a doctor. Егер тұмауым асқынып кетсе, дәрігерге қараламын. 4. What will you do if you feel tired? Егер шаршасаң, не істейсің? If I feel tired, I will sleep. Егер шаршасам, ұйықтаймын. 5. Where will you go if it is sunny on Sunday? Егер жексенбі күні күн шуақты болатын болса, қайда барасың? If it is sunny on Sunday, I will go to the park. Егер күн шуақты болатын болса, мен паркке барамын. Exercise 6. 6-шы жаттығу бізде бұл келесі екінші шартты сөйлем болып табылады. Оның теориясын оқып көрейік. If plus past simple, would plus be infinitive. Екінші шартты сөйлемде бізде етістігіміз if-тан кейін өткен шақта тұрады. Және одан кейін would деген сөз міндетті түрде қойылады. Мысалы, if I had enough money, I would buy an exercise bike. Егер менде жеткілікті ақша болғанда, мен велосипед алатын едім. If I were you, I would get a good night's sleep. Егер сенің орнында болғанда, мен түнде жақсы ұйықтайтын едім дегенде. Яғни, түнде нормально ұйықтайтын едім уақытында деген сияқты ғой. Use, қолданылуы. We use the second conditional to talk about an imaginary situation in the present, future, or to give advice. Біз бұл екінші шартты сөйлемді ойымыздағы нәрсені айту үшін, қиялымыздағы нәрсені айту үшін, немесе ақыл кеңес беру үшін қолданамыз. Exercise 7. Put the verbs in brackets into the correct tense. Check with your partner. Жақшаның ішіндегі етістіктер берілген сіздерге join, eat, be деген сияқты. Соларды дұрыс жаққа қою қажет болады. First, бірінші. If I had enough time, I would join a gym болады. Бұл жерде бізде second conditional, екінші шартты сөйлем болып тұр. Себебі бірінші if-тан кейінгі сөйлеміміз had, яғни етістік өткен шақта тұр. Өткен шақта. Ал одан кейінгі сөйлем бізде would-пен келеді. If I ate less, I would be healthier. Егер мен аз тамақ ішкенімде, сауырақ болатын едім, денім сау болатын еді. 3. I would try to run a marathon if I was a lot fitter. Мен марафонда жүгіріп көрер едім, егер сымбаттырақ болсам. 4. If I were you, I would see a doctor. Егер мен сенің орныңда болсам, дәрігерге қаралатын едім. 5. If it was warmer, we would sit in the garden. Егер ауа райы жылырақ болса, біз бақшада отыратын едік. 6. If I had some oranges, I would make orange juice. Next page, page 91, exercise 8. Ask and answer questions as in the example. 8-ші жаттығу мысалдағыдай сұрақ қойып, сұрақтарға жауап беру керек.
Мысал ретінде берілген сіздерге what would you do if you had a cold? Егер саған салқын тисе, не істейсің? If I had a cold, I would stay at home. Егер маған салқын тисе, мен үйде қаламын. Дәл осы мысалдағыдай етіп сөйлем құрастыруымыз қажет. What would you do if you hurt your leg? I would put ice on it. Егер сен аяғыңды ауыртып алсаң, не істейсің? Аяғымды ауыртып алсам, оның үстіне мұз қояр едім. 3. What would you do if you put on weight? Егер салмақ қосып алсаң, не істер едің? If I put on weight, I would go on a diet. Егер салмақ қосып алсам, диетаға отыратын едім. What would you do if you felt ill? Егер ауырып тұрсаң, не істер едің? I would see a doctor if I felt ill. Егер ауырып қалсам, дәрігерге қаралатын едім. 5. What would you do if you wanted to get fit? Егер сымбатты болғың келсе, не істер едің? I would take up a sport if I wanted to get fit. Мен спортты қолға алатын едім, егер сымбатты болғым келсе, дейді. Exercise 9. Modals. Бұл жерде сіздерде модальды етістіктер берілген. Модальды етістіктер соның ішінде must, міндетті деп аударылады. Have to, бұл да міндетті деп аударылады. Must-тан кейін ешқандай да to деген шылау келмейді. Need to, қажетті деп аударылады. Және might, ол мүмкіншілікті білдіреді. Мүмкін деп аударылады. Exercise 10. Choose the correct modal. 10-шы жаттығуда дұрыс модальды етістікті қоюымыз қажет. First, I'm going shopping later. I'll come too. I need to buy some new trainers. Мен кейінірек дүкен аралауға барамын. Мен де келемін. Маған жаңа кроссовка алу керек. Мына жерде need to-ды қоямыз. Керек деп аударылады. Second, are you on a diet? Yes, I really must eat more fruit. Сен диетадасың ба? Yeah, маған көбірек жемістерді жеу керек. 3. Did you see the weather report? They say it might rain later. 3. Ауа райы болжамын көрдің бе? Кейінірек жаңбыр жауы мүмкін деп айтып жатыр. 4. The exercise class starts at 7. We mustn't be late. Жаттығу сабақтары 7-те басталады, біз кешікпеуіміз керек. 6. You mustn't enter this room. Didn't you see the sign? No, I'm sorry. Саған бұл бөлмеге кіруге болмайды. Белгіні көрмедің бе? Жоқ, кешірім сұрайым. Exercise 11. Complete the dialogue with must, mustn't, have to, don't need to, might. Осы модальды етістіктермен көп нүктені толтыратын боламыз. Hi John, what are you doing here? Сәлем Джон, бұл жерде не істеп жүрсің? I want to sign up for an exercise class. My doctor says I must lose some weight. Мен жаттығу сабағына жазылғым келеді. Дәрігерім маған салмақ тастау керектігін айтты. You don't need to lose a lot. You should try the aerobics class that I teach. Саған көп салмақ тастаудың қажеті жоқ. Мен сабақ беретін аэробика сабағын көрсең болады. I know I have to do some exercise, but perhaps your aerobics class is too much for beginners like me. Маған жаттығу жасау керектігін білемін, бірақ сенің аэробика сабақтарың мен сияқты енді бастап жатқандарға тым қатты сияқты. You mustn't give up so easily, John. Try one lesson. You don't have to carry on if you don't like it. Сен оңай жеңілмеуің керек, Джон. Бір сабақты көр. Егер ұнатпасаң, шыдап жүрудің қажеті жоқ. I'm not sure. Мен сенімді емеспін. You never know. You might enjoy it. Оны ешқашан білмейсің. Мүмкін саған ұнап қалар. Exercise 12. Complete the sentences about you. 12-ші жаттығу. Өзің туралы сөйлемдерді толықтыр. First, if I had enough money, I would travel all over the world. Егер менде жеткілікті ақша болғанда, мен бүкіл әлемге саяхат жасайтын едім. Second, I must obey my parents. Мен ата-анамды тыңдауым қажет. 3. I don't have to see a doctor.
as I feel much better today. Бүгін өзімді жақсырақ сезініп тұрғандықтан дәрігерге қаралудың қажеті жоқ. I need to buy some clothes. Маған киімдер сатып алу керек.